Сәлем достар, бізде бүгін Белесте өзіміз отырып шай ішейік рубрикасында Назым Гүлханым, Атырау қаласындағы Сава Скул жекеменшік мектебінің құрылтайшысы, жалпы Атырау қаласындағы білім беру саласының дамуына үлесін қосып жүрген жан. Және де Назым Гүлханым, мен қайын да, мені. Әйел адам болғасын, мы же в Атырау находимся, Ануар. Және де Назым Гүлханым осы Белес кофеханасы, инклюзивті кофеханамыз ашылғаннан бері біздің тұрақты клиентіміз келіп, әрдайым өзінің жаңағы кофесін алып, шайын ішіп отырады. Қош келдіңіз біздің Белеске, біздің рубрикаға. Жалпы біз сіздің көп уақытыңызды алмаймыз. Бізде 3 сұрақ бар. Сол 3 сұраққа тоқталып өтсек. Бірінші сұрақ, жалпы Белес туралы, біздің инклюзивті кофеханамыз, біздің жобамыз туралы өзіңіздің пікіріңізді айтып жіберсеңіз, ойыңызды. Ануар, рахмет. Біріншіден шақырғаныңызға, осындай рубрика ашқаныңызға да өзіміз отырып шай ішейік деген өте керемет. Біздің атыраулықтардың ең жақсы көретін бір танитын уже рубрика болып келіп жатыр. Шақырғаныңыз үшін көп рахмет айтамын. Вообще осындай біздің Атырауға кофейня ашқаныңызға вообще басымды ем. Шын айтайын, басымды ем. Шын ол үлкен дәреже, үлкен жетістік сіздің жағыңыздан. Осы 2 жылда үлкен центрді ұстап қалып, коллективті ұстап, жаңағы качество, уровень знаний, качество поддерживать это, и еще новый проект ашқаныңызға. Сіз вообще, молодцы, да, істеген жақсылығыңыз тек енді Алладан қайтсын деймін, енді Алла разы болсын істеп жатырған еңбегіңізге. Жалпы бизнес туралы, кофейня туралы да, ол жаңағы әлеуметтік кәсіпкерлерге жатады ғой, да? Социальное предпринимательство қазір енді новый тренд, все его поддерживают. Поэтому я что хочу сказать. В Западном Казахстане, если я не ошибаюсь, это первая кофейня, да, которые работают особенные детки, именно подростки. Вообще, вообще жалпы не только Западный Казахстан, да, но и Казахстан бойынша жаңағы инклюзия, реабилитационный центрлар көп қой. Но олар в основном баланың осы жаңағы 16-17 жасқа дейін жеткенше жаңағы барынша дамуына, социализациясына жұмыс істейді. Ал арғарай пропасть, ниша дейді ғой, да, арғарай балдар реально не устроены, и они бывают потеряны. И вот это вот получается такая правильная цепочка, да, сіздің центріңіз осы балдармен бірге өсіп келе жатыр, дамып келе жатыр. И арғарайда осы балдарға көмектесіп келе жатыр. Однозначно вижу в этом большое будущее, большой потенциал. Хочу 2 больших призыва для всех сделать. Первое подлежит масштабированию. То есть я знаю, что Алматыда, Астанада бар осындай, енді олар енді столица ғой, да, енді Астанамыз ғой біздің мегаполис. А в Западном Казахстане таких нету. При этом очень много у нас инклюзивных центров, поэтому я думаю, это прямо для них best case, да, и да, вы должны быть сами ментором уже, да, сами ментором и сами должны помогать реабилитационным центрам, большим, крупным, которые уже большой опыт имеют, чтобы они вот тоже вот так же расширялись в этом направлении. Это первое. И второе, я что хочу сказать. Кофе – это сейчас тренд. В день каждый работающий человек, я не знаю, от 1, наверное, до 5 чашек кофе выпивает. Правильно? Я всех призываю. Находится в Сая 2 дом, рядом с центром Зиин Атырау. Пожалуйста, приходите, поддерживайте. Здесь вы как минимум получите 3 вещи. Во-первых, вы получите вкусный кофе, вы получите хороший сервис, и самое главное, вы получите внутреннее удовлетворение от того, что вы сделали частичку добра. Даже в одной вот такой вот чашке кофе лежит частичка вашей души. Просто потому, что это кофейня, которая обслуживается инклюзивными детьми и открыта центром, который активно развивается. У нас город маленький, можно ради такого благого дела, знаете, из другого конца города приехать сюда за кофе. Рахмет сізге көп. Бізде енді екінші сұрақ. Сава мектебі жалпы білім саласына сіз қалай келдіңіз? Оған дейін қандай қызметпен айналыстыңыз? Мен білемін, жалпы сіз Халық банкте қызмет жасадыңыз. Сол бір өзіңіздің карьерный жаңағы рост дейді ғой, сол жайлы тоқталып өтсеңіз. Я вообще, получается, местная. В прошлом я финансист, 15 лет проработала в Народном банке. Ушла в 2018 году. В этом году уже 7 лет, как я занимаюсь бизнесом. Сразу я поняла, что это будет сфера образования. Книжки я очень любила, поэтому понятно было, что это будет образование. За 7 лет, получается, с учебного центра в 2 кабинета, в 2 сотрудника мы выросли до частной школы с уже 50 почти сотрудниками.
Тамаша. Просто, что я хочу сказать, вот что ты, Ануар, что я, да, в масштабах всей страны, может быть, мы не такие большие. Даже небольшие, мы маленькие, да, может, мы даже микро маленькие с тобой, да. Но я вот что поняла, за 7 лет бизнеса и за 15 лет работы в Халык-банке, я же там всегда занималась малым и средним бизнесом. Есть такое выражение: хочешь изменить мир, ты начни с себя, да. Поэтому вот в рамках своего окружения, в рамках своего региона, своего микрорайона, своего учебного центра, лично ты что можешь сделать? Какой вклад внести? Этого достаточно. Если бы каждый бизнес, каждый человек на территории своей квартиры, своего дома делал бы что-то доброе, то мы бы были, ну, я не знаю, в топ-30 стран, наверное, точно. Поэтому я всегда болела за образование. Я вот, у меня начальная школа, Сава School. Вообще у школы есть лицензия или нет, да? Это первое, вот, что меня сейчас сильно напрягает, да, и волнует то, что родители вообще вслепую такие решения принимают. У нас есть лицензия, мало того, что у нас есть вторая лицензия, мы единственная частная школа со статусом лицея. У нас сильная академическая база. У меня не такой там приходящий психолог, да, там 2 раза в неделю пришел, да. У меня прямо штатный психолог, эмоциональный интеллект, уроки. Алтын Шаковна Малекова, она один из самых сильных тренеров по эмоциональному интеллекту. Она у меня в штате прямо с утра до вечера занимается детьми, родителями и даже нами. Прокачивает даже нас по эмоциональному интеллекту. Ну и третье, наверное, жаңағы менің ата енем всегда айтады ғой, Назымгүл, не болса да атырауда жұмыс істейсің, адал еңбек жаса, адал жұмыс істе. Бір жерге қонаққа, тойға, садақаға, құдалыққа барғанда сен туралы, сенің кәсібің туралы, бизнес туралы ешқандай жаман сөз естейтін болмайық. Өзімізге, әулетімізге, фамилиямызға, осы біздің үлкен адай әулетімізге кір келтірме. Солай маған ұрсады ата енем. Я за развитие собственного региона. У нас в школе я и вся моя семья вовлечена, ну, так же, как и у вас. Вот сейчас я вот видела, да, здесь супруга ходит, помогает, брат ходит, помогает. Вот у меня в школе то же самое. У меня отец завхоз, Аташка, Енешка там за продукты, за питание отвечает, супруг за безопасность, за камеры отвечает. Поэтому вообще люди должны помогать друг другу, люди должны поддерживать друг друга. Поэтому я очень рада, что вы меня сегодня пригласили. Мы, как социальные предприниматели, в целом, как Жаркыра Family, мы должны друг друга поддерживать. Тағы бір сұрақ, жалпы Сава School'да сіздер қандай методиканы қолданасыздар? Если касается методики, то здесь вот тоже 3 кита. Первое, вообще все началось с того, что все же мечтают в НИШ или в КТЛ поступить, да? Мы тоже готовили детей, и у меня ребенок тогда набрал самое меньшее количество по логике, потому что логику нигде ни в одной школе как бы не преподавали. Поэтому я поехала в Москву на выставку образования и купила франшизу Сапсан. Она как раз развивает логику. И программа Сапсана, она у нас вшита тоже в школьную программу, потому что сейчас вот из-за гаджетов, клиповое мышление, да, говорят, а там развитие логики, памяти и внимательности. Вот это наша сильная сторона, отличительная сторона. Второе, это получается эмоциональный интеллект, потому что он же первоклассник, это обычно дети же садика пришли. Если ему некомфортно, если он чего-то боится, если он с кем-то не дружит и не познакомился, то уже учеба тоже страдает. Поэтому второе, это эмоциональный интеллект. И третье, конечно, вот здесь я, наверное, не смогу, конечно, вот эту всю серьезность донести. Это то, что мы почти 2 года шли к тому, чтобы получить статус лицея. Это кадровый состав, только учителя с высшей категории. Они у меня постоянно проходят обучение. Они проходят, как и обучение, которые положенные вот в рамках как бы стандартно. Еще я сама как бизнес тоже вкладываюсь в образование постоянно учителей. Мы ездим на конференции. Мы очень много учимся, в том числе у Ниши. И в этом году, я об этом чуть позже скажу, мы заключаем партнерство с одной очень сильной школой, чтобы перенять их методику проектного обучения. В школе самое главное – это чтение и математика. Да? Чтение это мы подкрепляем за счет Сапсана, а математику мы подкрепляем за счет, хотим за счет сингапурской методики усилиться. И вот это все вкупе, плюс эмоциональный интеллект, плюс уже 4-й год мы запускаем, система построена, поэтому я думаю, что все получится.
Тамаша. Назымгүл ханым, өте жақсы айттыңыз. Жалпы сіз айтылған кезде жаңағы өзімнің осы 2 жылда осы Зейнатроды басқарғандағы тәжірибем есіме түсіп жатыр. Насчет жаңағы біз енді өкінішке орай көп адамдар енді картинаны толық көрмегеннен болар, жаңағы сынап жатады, тағы басқа деген сияқты. Картинаны толық көрмегеннен сынап жатады, тағы басқа деген сияқты. Мысалға, осы Белес инклюзивті кофеханасын біз ашқан кезде, жалпы жақын адамдардың өздері де айтты, не үшін керек ол саған? Сен заим аласың, заимды қайтарасың, проектіні жасайсың, тағысын тағы, қаншалықты ол нәрсе саған жаңағы пайда алып келеді, жалпы ақтала ма, ақталмай ма деген сияқты. Сол секілді адамдар жаңа кейде артқа тартып жақсы болсын деп айту мүмкін, но бірақ кейде жаңағы бір шешім қабылдауда бір қиындықтар туып жатады. Сондықтан дұрыс айтасыз, кейде сөзге қарағанда әрекет те маңызды, өте күшті нәрсе айттыңыз. Ол әр бизнес иесі, әр жалпы тұлға мен не істей аламын, мен қалай қоғамға көмектесемін деген сұрақ болса, соның аясында еңбек етсе, тамаша, жақсы қоғам өзгереді жақсы жағына. Бізде 3-ші сұрақ, бұл Назымгүл ханым, сізбен мені байланыстыратын, жалпы бізді байланыстыратын, ол әлеуметтік кәсіпкерлік деген сала. Халық ол саланы әлі де көп түсіне бермейтін шығар. Әлеуметтік кәсіпкерлік дегеніміз не? Жалпы ол қарапайым кәсіпкерліктен, кез келген кәсіпкерден айырмашылығы қандай? Сол жайлы жалпы өзіңіздің түсінігіңізді, ақпаратыңызды айтып жіберсеңіз. Вот социальное предпринимательство, жаңағы это общемировой тренд, да? Еще там 30-40 лет назад там в Америке это было, в Россию, наверное, лет там 10 назад это пришло. 4-5 жылда келіп жатыр енді әлеуметтік кәсіпкерлік деген. Заң шықты әлеуметтік кәсіпкерлік 22 жылда. Сосын 23-тен бастап қазір реестр акиматта ведет, реестр социальных предпринимателей, әлеуметтік кәсіпкерлер акиматқа, вот, кстати, тоже пользуясь возможностью, хочу сказать, 1 сентябрьден, осы 1-15 қыркүйекке дейін акиматта управление предпринимательствоға барып, әлеуметтік кәсіпкер болу үшін жаңағы реестрге документтарды тапсыруға болады уже. Прием қабылдау жүргізіліп жатыр қазір, да? Вообще социальное предпринимательство это всегда две вещи. Социальная проблема, мы должны ее, предприниматель или решает, или смягчает социальную проблему. И второе, это обязательно, конечно, деньги. Потому что это социальное предпринимательство. Если не будет денег, то никакой социальный бизнес не выживет. И вот здесь уже біздің жаңағы где-то қазақшылығымыз қосылады, ұятымыз қосылады, да, неге мен жаңағы, или вот сіз дұрыс айттыңыз да, жаңағы, например, даже вот Зейнатрау, жаңағы инклюзия реабилитационный центрде көбі білмейді, неге сіздер жаңағы осындай балдар арқылы жаңағы ақша табасыз деп айтады. Вообще страшный сөздерді айтады да. Кейде, например, даже не только сіздің реабилитационный, басқа нелерді, комментарийларды оқығанда да, сонда сұрақта, например, а сіз сол реабилитационный центрға келіп таңертеңнен кешке дейін тегін жұмыс жасайсыз ба не? Пожалуйста, сіз сондай адам болсаңыз, келіңіз, пожалуйста. Ол дейтін жұмысшылар бар, олардың зарплатасылар бар, олардың өздерінің семьялары, кредиттері, жаңағы басқа пландары бар, да? Біздің коммунальщиктер, там, свет, су, газға, жақсы сен әлеуметтік кәсіпкерлер, төлеме коммунальный услуги деп айтпайды ғой біздерге, да? Поэтому коммуналканы төлейміз, налогты төлейміз, зарплатаны төлейміз. И самое главное, ол сотрудниктердің, жаңағы сіз өзіңіз айтып отырсыз ғой, оның біліктіліктерін, квалификациясын, әрсін көтеру, әрсін көтеру отыр. Самое главное. Да. Не отставать вообще-то от целого, жалпы, от тренда, жалпы, от жаңағы образования. Оның барлығын әрсін оқытып отыр ғой, оның барлығы үлкен қаражат талап етеді. Конечно. Әлеуметтік кәсіпкерлер көбі вот ашылғаннан бастап 1 жыл, даже 2 жыл, 2 жылға жетпей 1 жылдың ішінде жабылып қалады. Вообще общемировая статистика, любой ашылған бизнес 97% жабылып қалады. А әлеуметтік кәсіпкерлердің ішінде 99% жабылып қалады. Почему? Потому что жаңағы олар социальный жағынан жақсы ойланады да, қаражат жағынан, финансы жағынан вообще безграмотные не бывает. Из-за этого они жаңағы закрываются. И даже если олар финансово грамотны болса, оларды өлтіретін ұят. Анадан ұялады, мен қалай ақшамызды. Сосын ол дейтін, 1 ай өзі жабады, 2 ай сбережениесінен жабады, 3 ай жолдасы күйеуінен ақша сұрайды, жарты жылдан кейін кредит алады, 1 жылдан кейін ол жабылады.
тамаша. Да. Самое главное, біздің ценность ол жерде біз балаларға опытты беріп жатырмыз. Опыт, Опытты среда. беру үшін біз команданы ұстап отырмыз. Ол менеджер, ол бариста, екі бариста, ол хостес деген секілді, ол мобилограф осы жалпы ақпаратты жеткізу деген сияқты. Үлкен Да, команданы, яғни команда. балалардың опыт жинау үшін біз жұмыс жасап отырмыз. Сол, рахмет сізге. Рахмет, И еще... Вот услышали, вот после такого, как еще можно сюда не прийти? Поэтому не в обиду всем кофейням, которые рядом находятся. Пожалуйста, я призываю всех клиентов приходить сюда. Еще чай тоже очень вкусный. Кофе я уже пью здесь постоянно. Вот сегодня меня угостили еще чаем. Чай тоже обалденный. Сіз секілді тәжірибесі мол, кәсіпкер, жалпы осы қоғамда өзінің орны бар тұлғамен жалпы осындай сіздің тәжірибеңіз біз үшін жалпы көрермендер үшін маңызды деп есептеймін. Сұхбат өзіме қатты ұнады, көрермендерге де пайдалы болады деген сенімдемін. Қош келдіңіз, бізге келіп тұрдыңыз. Рахмет. Мен де сізге сәттілік тілеймін. Осындай маңызды үлкен әлеуметтік кәсібиде жұмыс жасап отырғаныңызға. Вообще мынауғыз. Сіздің қолдауыңыз, жалпы адамдардың қолдауы өте маңызды. Кейбір адамдар ойлауы мүмкін, осындай бір сөз айтсам, айтпасам да ештеңе өзгермейді деген сияқты. Шын мәнінде сіздің осы бір жылы сөзіңіз маған бүгінге, жалпы ертеңгі күніме энергия, ресурс берді. Жалпы ол жерде тек адамдарды қозғайтын, алға жетелейді тек ақша емес қой. Осындай бір жылы сөздер алға жетелейді. Рахмет жылы сөздеріңізге. Рахмет.